Абай маған өте үлкен, өмірімде үлкен орын алады Абай, айрықша орын алады. Асан аға, жалпы енді біз жерлес Абай танушы ретінде өзіңізді мақтан тұтамыз. Енді сол Абайды тану, Абайды зерттеу сонау алаш арыстарынан бері басталды ғой, енді оның ішінде кейіннен Мұхтар Әуезов Абай тану ғылымының негізін салып, оны бір негізін қалап, оны бір жүйеге енгізіп кетті. Қазір мына қарап отырсаңыз, әлеуметтік желіде Абайды зерттеп жүрген ғалымдар көп бізде. Абай тану мәселелерімен айналысып жүрген. Өзіңіз қай кезден бастап осы Абай іліміне бой ұрдыңыз? Қай кезден бастап зерттеп жүрсіз? Мен 91-ші жылы қалам ұстадым, оның алдында мен техникалық ғылымдарының кандидаты болдым. Институтта сабақ беріп жүрген адам едім. 91-ші жылы қаламгерге ауыстым, өз көңілім қалауымен. Содан алдыңғы 5 жылында мен тарихпен көп шұғылдандым, қазақтың тарихын зерттедім. Семейдің тарихының мың жылдығы, Шыңғыс хан туралы көп, полигон дегендей тарихын. Содан кейін 4-5 жыл қалам төсегеннен кейін Рысқан Мұсалы деген Семей таңы газетінің редакторы болған өте үлкен ұстаз адам мен абайтануға шақырды. Сол абайтануға келдім де, міне 25 жыл, ширек ғасыр бойы абайтанудан абайдыққа адал танып келе жатырмын. Үнемі жазып, 5-6 кітабым шықты, 100-ден аса мақалам шықты. Мен абайдың пәлсапалық ойын зерттеген адамым. Ойшылдық әлемін бір кісіде зерттедім. Осы жаңа заманға сұранысына байланысты Әуезов айталмаған қырларын, имандылық, Құдайды тану болсын, мына толық адам ілімі болсын, бәрін зерттеуге тура келді. Көп аршын. Сіздің мына Шалқар радиосына берген сұхбаттарыңызды тыңдап жүрмін аға. Өте жақсы құнды дүниелер айтасыз, соның ішінде мына имани культуралы жақсы айттыңыз. Сосын кейін мына Құдайды танысаң сен толық адамсың деген дүниені сізден естідім. Жалпы мына толық адам деген ілім қазір көп абайтанушылар жазып жүр ғой, ол былай деп. Сондықтан да осы соның ішінде менің бір қызығушылық танытқаным, сіз қара сөздер туралы бір жақсы айттыңыз. Соны оқырмандарға айтып берсеңіз, 45 қара сөз емес дегенді айттыңыз, иә? Иә. Оның бәрі Совет үкіметі кезінде ана 33 жыл қысылтаяң жағдайда алғашқы тұңғыш толық жинақ шықты ғой. Сол кезде сол саясатқа бола бұрмаланған нәрселер. Қара сөздер екі кітап Абайды өзі. Өзінің мұрсейтте сақталған ғақылия, онда 40 сөз, 40 сөзден тұрады ғақылиясы. Одан кейін тастиқ деген трактаты ол қазір 38 сөз болып жүр. Осы екі кітаптың басын құрап, араластырып, реттік сандарын басқаша жасап, Мұхтар Әуезов солай жасап шығарған, ана қызыл цензурадан сақтау үшін. Сондықтан қазіргі тәуелсіз заманда оны орнына қоймасақ, біз Абай жүйелі түрде тани алмаймыз. Абайдың ана әлемдік ойлары ана 38 қара сөз деп жүрсе, оның ішінде тұр ана. Ол дұрыс емес. Ол бөлек аты бар, бөлек заты, мазмұны бөлек кітап. Соны айтып жазып жүрмін, амал не? Былтырғы шыққан жинақта тағы да сол Совет дәуіріндегі қайтадан басып, қайтадан көшірдім, соны қатты шымашыды. Түк те болмағанда Совет дәуірі өзгермегендей, Совет дәуірінің бәрі өзгеріп кетті. Тек Абай жинақ қайтадан сол күйінде шыға келді. Бұл өте бір жат нәрсе, өте бір жаман оқиға болды, нашар жинақ. Абайды ала сартқан жинақ болды. Ана 3 томдық дедім. Дарды әдебиет институты деген аты бар, ішінде бір ғалымдары бар аттар. Сондай мен қатты ренжідім оларға. Жаңа заманға лайықтау керек, аман Абай артта қалып қоймау керек. Бұл адамзат ойының ұстазы болғандықтан біздің қазақтың санасын көтеруге, жаңа рухани жаңғыруымызға Абайды мықтап тұрып, әлгі паровоз дейді ғой, тепловоз қып жегіп, артынан қалған соған тіркеу керек. Біз мына Совет үкіметі жинақты қайтадан сол өтір нүктесі қайтадан басып шығарып, соған мәзі болып отырмыз. Сондықтан қара сөздер өте үлкен әңгіме. Оның хронологиясын қалпына келтіру, бұл ерте ме кеш пе міндетті түрде болуға тиіс. Совет үкіметінде цензура кезіндегі нөмірлену жарамайды. Абайдың өзі тірі кезінде қалай қойды, соны солай қою керек. Түк те қиындығы жоқ оның қиындығы. Одан кейін сол сияқты поэзиясында да 90 жылға дейін енді Абайдың бастапқы кезіндегі жазған өлеңдерінде даталар өте қате, шатасып кеткен, орны ауысқан, адасып жүрген өлеңдер бар, 10-15 өлең бар. Содарды да дәлдіреп түзеп, мен оны екі томдың қайтадан жаңа басылым деп шығардым бір жыл бұрын. Ол да ертемі кешпе бәрі халыққа жетеді деп ойлаймын. Себебі ол шындық, шынайылық ол бәрінен басым болу керек. Саясатқа ана Әуезов айтып кетіп еді, мына кісі айтып кетіп еді деп үйтуге қалтықталдауға болмайды ғой. Оны мен оңбаймыз. Біз Абайды өзіміз дұрыстап
жете танып біліп алмайды, шетелге шығарып аударып жатқанымызда түкке жарамайды ол. Әлсіз болып шығады. Сондықтан осындай маңызды мәселеде тұр Абай танудың алдында. Әлі іштеңі біткен жоқ, аяқталып деген болмайды. Себебі Абайды тану, ол Абайдың ағартушылық жағдай ғана зерттелді совет дәуірінде. Абайдың мына кәміл мұсылман болған деңгейі, хәкім болған деңгейі зерттелген жоқ, түсінікті. Оған әуезді барған жоқ, ешкімде барған жоқ. Қаз соны көп зерттесек, біз мына халқын сауатын ашар едік. Наданның көзін қойып, көңілін ашпақ деген Абай, жүректің көзін ашқысы келді. Сол үшін мына хәкімдік еңбектерін жазды, өлеңдерін жазды. Әйтпегенде біз қалай адамдардың рухын көтереміз? Қалай санасын толтырамыз? Абай арқылы ғана толтыра аламыз. Оны мына дүниеуи ғалымды қанша Еуропадан алып көшірсең, ол іштен өзгермейді. Одар дүниені өзгертуге арналған ғылымда. Дүниені өзгереді, заман өзгереді, машина өзгереді, компьютер өзгереді, бәрі өзгереді. Бірақ адамның ішкі дүниесін өзгерте алмайды дүниеге. Адамның дүниесін өзгертетін ішкі ғылымда, оны ілім дейді. Яғни Алла Тағаланы тану жаңағы, өзін өзі тану. Міне осы екі ілімді Абай беріп отыр. Былай былай деп. Сонда аға және бір сөзімді айтып қалдым ғой, қазір Абай танушылар көбейіп жатыр деп. Мына сіз және Алла Тағала деп айтып қалдыңыз. Яғни Абайды зерттеймін деген адам тек қана әдебиет танушы емес, дінді білетін, соған тісі бататын адамдар болу керек қой. Мен түсінгенім. Сонан кейін және айтып жатырсыз, жаңа заман ағымына сай жаңаша көзқараспен Абайды беру керек деп. Яғни Абайды беру керек дегеніміз ұрпаққа таныстыру, насихаттау деген сөз ғой енді. Қазір мына мектеп бағдарламасында Абайды оқытты енді, кезінде бәріміз оқыдық, өлең жаттадық деген сияқты. Осы мектеп бағдарламасындағы Абайды оқыту деңгейі сіздің көңіліңізден шыға ма бүгінгі таңдағы? Жоқ, шықпайды әрине. Ол Абай тану дамымай қалғаннан кейін жаңа айтқандай, ол мектептегі бағдарламада сол күйі қалып отыр. Оқулық жоқ дегендей. Абайдың мына хакімдігін түсіндіру жоқ. Енді жаңағы үш томдық жинақтан шыққан тұранау совет дәуірін көшіріліп келді. Ол қайдан мұғалім оқып, қайдан әдебиетті алады, ол қалай оқытады баланы. Мұғалімнің өзі бала туын, мұғалімнің өзі ана жете түсіне алмайды Абайды. Ахмет Байтұрсынов айтты ғой, түсініктеме жазу керек, Абайды терең ұқтыру керек, сонда әрі қарай кетеді, сонда санаға жетеді деді. Осы жұмыс атқарылмай жатыр. Мені жаңа айтып отырған сол Абай танудағы, Абайдың жаңағы Құдайды тану деген немене, ол міндетті түрде дінмен байланысты емес, дінмен байланысы бар, бірақ ол дін арқылы беру деген емес. Жаратушы дегенді ол физика, химия, кез келген пән арқылы жеткізуге болады. Құдай бар екендігін. Солай жүрегін иманды себес. Содан кейін адамның өзі тән мен жанынан тұрады екенін балаға кішкентай баладан түсіндірсе, ол өзін танып болып саналады. Сен ғана тән ғана емес, сен жақсы спортсмен болуың мүмкін. Ол сенің тәнің, ол өткінші уақытша дүние, ол сенің ішкі дүниең мықты болу керек. Ақирет деген бар, ой дүние деген бар. Сен жақсы адам боласың, бақытты адам боласың деп, ішкі дүниесінде сол дінмен байланыстыруға да болады, дінмен байланыстырмай айтуға да болады. Бұл мүлде жаңағындай білім. Біздің көзіміз бар, екі көзіміз, ол мына дүниені көреді. Ал ішкі көз деген болады. Ана қазақ айтады ғой, төрт көзің түгел болсын деген, төрт көзің деген төрт кісі емес. Екі көз мына дүниені көретін көз. Екі көз мына тылсымды көретін көз болады. Тылсымды жай адам көре алмайды, Абай ғана көріп отыр, Шәкәрім көріп отыр. Сол сияқты ғұламадар көріп айтып отыр. Біз соған сенуіміз керек, сенген атта біртіндеп өзінде көз ашыла бастады. Былай екен ғой деп, 10 жыл отыр, 15 жыл отыр, 50-60-қа келгенде ол адам иманды болып шығады өзінен өзі. Енді оның үстіне дінге барып, намаз оқып жүрсе, нұр үстіне нұр, бірақ тіпті зайырлы болып, инженер, экономист, бір басқару маманда жүрген адамды ол соған жете алады. Бұл адамдықтың жолы. Оған ешқандай бір ауыр шарт емес. Адамның өзін өзін түзеймін деген, өзгертемін деген пейілі керек. Абай атамыз айтады, түзетпек едім заманды дейді, өзімді өзім зор тұтып. Одан кейін бұл қатекеніп қойдым дейді. Түзету керек заманды емес, адамды түзету керек ойға келеді. Міне содан бастап Абай жаңағы толық адам не деген мәселемен айналыса бастайды. Көрдіңіз бе? Дүниені түзеу, дүниені өзгерту мына батыстың сол батыс әлемі. Өзгертіп ақ келеді, өзі енді бұл осылай өзгертіп ісі 20 жылдан кейін бәріміз адам сат құрып кетеміз мүмкін. Мұна мұқиттағы недірің бәрі еріп, су көтеріліп, экология бұзылып құрып та кетеміз. Міне құр материал дамудың артын неге келе жатыр. Абай заманды өзгерту ол мақсат емес дейді.
Ал өзгөртө бер, өзгөр тагыр жана курушсуңдар болду дейт. Ар адам ушуп жүрүм, конум кыл, одан не өзгөрөт? Түктө өзгөрмөйт. Ал адам бакыт эмес. Ал аны айга да ушуп, Марска да ушуп барып койсун. Ондо турган не бар? Ал тек материалдык адам. Абай айтат, адамдын бакыты болуу үчүн ички дүйнөсүн өзгөртө. Жана Кудай барын билүү керек. Өзүнүн жан экенин билүү керек. Сонда адамдыктын алды махабат, гадилет сезимде. Мына эки ак нерсени айтам. Сен эгер мээримдүү болсоң және өзің әділ адам болсаң, сен мұсылмансың. Сен сол кісі ғалым дейді, сол кісі ақыл деп тағы айтады. Ал қазіргі заманда немене? Қазіргі заманда немене дефицит? Немене жоқ? Махаббат аз, мейірім, әділет аз. Соған қарамай, біз бәрімізді жақсы жүрмізді, бәріміз бірақ қараматтана жұмақтағы өмірге жеткіміз. Олай болмайды. Біз Құдайдың заңын бұзып тұрмыз, Құдайдың табиғатын заңын бұзып тұрмыз. Алып ішіп жей беру керек, жей беру керек, өзімізге ғана болу керек, басқаларға болмау керек. Ондай нәрсемен ол адамшылық болмайды. Ондай да адам айтады, жарым адам дейді, абай айтады, жарым адам. Жарым адам деген, ол хайуан тіршілікпен тұрады. Ақылға сәуле қонбаса, хайуанша жүріп күн өтпек, біздің көбіміздің өміріміз сол. Оған ренжитіндік те жоқ. Бұл Құранда да жазады. Адами өмір бар, хайуанның өмірі бар. Соттан абай атам сол жарым адам деңгейінен 19-шы ғасырда қазақты көтергісі келді адамдық деңгейге. Еңбек етсең ерінбей, тойыл қарын тіленбей деген сегіз аяқтағы көп сөздерінің бәрі сол бытырап, жан-жаққа өріп, өсе көтеріп, шұғылдап жүрген қазақты көтергісі келді жарым адамнан адамдық деңгейге. Еңбек ет, ғылым тап, бай бол, мал тап деген оның бәрі жай қарапайым адамдарға айтылатын сөз. Оған данышпандық керек жоқ. Одан кейін оны қойып, кейіннен толық адамға шыққанда, ол ана адам болудан да жоғары кәміл адамдық бар екенді көрсетіп кетті. Неге? Ол да керек себебі, ол әлемдік деңгей. Кәміл адам деген қазір мысалы батыстың өркениет цивилизациясы қанша дамып кетсе де, жетпей тұрғаны осы кәміл адамдық деңгей. Олдарда мына дүниеуи ғана таразы басында тұр, жаңа айттым ғой. Мына жақтағы көрінбейтін әлемді олар мистика деп қарамайды, көңіліне тоқымайды. Кино әдебиеті қарамайды да. Міне, Абайдың шығысы мен батысы тепе-тең, таразы басында тепе-тең. Абайдың кемелдік деп жүргені осы екеуін тепе-тең ұстау. Яғни рухани білімді де алу, Құдай бар екеніне сену кішкентайынан бастап. Бұдан кейін мына материалды ғылымды да дамыту, себебі сен жаяу жүрмейсің ғой. Киіміңді жақсы болу керек қой. Міне, осы тепе-теңдік Абайды батыс пен шығыс әлемінің тепе-теңдігін алып келді. Абай батыс пен шығыстың екі өркениетін тепе-теңдігін көздеген әлемі бүгісін. Адамзаттың бәрі сүйдеген мағынасы сонда жатыр. Себебі батыс сол қашанды дүниені дамыта береді, дамып келеді, оны ешкім қуып жете алмайды. Шығыс әлемі мына Құдайды танумен күшті. Олар мына Афганстан сияқты ең арт кенже қалған елдердің өзінде олардың жүрегінде иман күшті. Олардың салт құрпы ұстайтыны, адамшылығы алдамайтыны, сөзінің беріктігі осы иманға байланысты нәрсе. Міне Абай сол біздің қазақты көріп отыр, сорлы қазақ деп. Соған тартты, көрсетті, үлгі тастап кетті. Көп мысал айтуға болады. Сонда мен түсінгенім аға, біз пендешілік өмірде жүрген адамдар және бір саты жоғарылаған кезде ел көрмегенді көреді, ел байқамағанды байқайды. Сондай жоғары дәрежеге көтеріледі. Одан ары тақуалыққа көтеріледі ғой менің түсінігімде. Солай. Міне жаңағы жарым адам біз қазір 99-мыз жарым адам. Сондай да ғой. Күнделікті қызмет істеп тек өзіміздің. Одан кейін жаңағы содан көтерілсек адамдық деңгейге. Онда ешқандай өсік айтпайтын, өтірік айтпайтын, адал қызмет істейтін және сондай адам боламыз. Ол адамдық деңгей. Одан жоғары деңгей бар. Ол бар. Соны айтып ол тақуа дейік, сопы дейік, бәрі оның аттары көп қой. Ол идеал адам. Ондай болады, ол Құдаймен қосылған адам деп болады, ол әулие. Ол адам шексіз бақытқа бөлен. Бірақ ондай абай айтады, ол тым сирек оған жету тіпті қазір біздің заманда екі талай дейді. Бірақ ондай бар екенін білу керек. Ондай көңіл қалдырған адам, жүрек тазарған адам ондай түсіп, ол айғайламайды, мен әулемін деп. Бірақ ол өзінен ләззат алып, рахаттанып сол Құдайға қосылады. Ондай адамдар болады көп. Әсіресе діннің ішінде. Аға жаңа сіз сондықтан біз екінің бір жақсы адамның бәрі толық адам деп шатастырмау керек жұртты. Ол толық адам деген төрт көз. Және сіз төрт көзіңіз деген, төрт көз түгел дегенді жақсы түсіндіріп кеттіңіз. Соны сізден бірінші рет естіп отырмын. А мына көкірек көз ашық дейді ғой. Көкірек көз соған жата ма?
Әрине, көкірек көзді ол біз бір ғана көз деп ойлаймыз ғой. Енді абай мына көзбен салыстырып екі көз деп тұр. Әрине, көкірек көз ол бірақ ұғым. Жүрек көзі мен көкірек көз ол жаңағы сіздің сеніміңіз. Құдай бар екен ғой деп бір сездірет Құдай өзі. Сол сезім көкірек көзіңіз. Сіз осыдан кейін көкірек көзіңіздің барын белгісі, сіз қиянат жасауға бармайсыз ешқашан да. Қиянат жасай алмайсыз, өтірік айтпайсыз. Міне өзіңіздің содан көріп отырасыз өз көзіңізді. Менің көкірек көзім бар деген сенім. Көкірек көз жоқ адам оған бәрібір ішін көріп тұрған жоқ дейді де, ол ұрлығын да істеп, басқаны істеп істей береді. Оның көз жабық тұр. Абайдың мына сөзі бар ғой. Білімдіден шыққан сөз талаптыға болсын кез шәкіртке. Нұрын сырын көруге көкірегінде болсын көз. Жаңағы Абайдың айтып отырған өсиетінің оның астары бар, нұры бар, сыры бар. Соның бәрі көкірек көзі бар адам шәкәрім сияқты ұғып түсініп алады. Одан кейін өзі де сондайға шығара бастайды. Мұхтар әуезов сияқты өзі шығара бастайды. Өте әрине сирек қолыз, бірақ сол балаларды соған талпынсақ, үйретсек, қалай болса да ол көкірек көзі ол белгі береді, ашылады. Ол Құдайдың заңы. Мына Құранда да айтылған, кейбір кітаптардың бәрінде айтылған. Көкірек көзі ол ашылу керек. Сонда адам тәрбиесі шешіледі. Адам тәрбиесі шешіледі. Адам тәрбиесі шешілсе, мына қоғам даму ол да шешіледі. Біз алдымен мына экономиканы дамытып алып, одан кейін адамды дамытамыз деген ол қате. Ол ана өгіздің артына қойып, арбаның алдына қойған сияқты болады. Одан кейін өгіз қалай жүреді арба алдында тұрса. Сондықтан алдымен жаңа көкірек көзге жұмыс істеп, тәрбиеге. Енді елдің бәрі көкірек көз ашылмайды ғой. Бірақ дегенмен тәрбие осы жаңағы Алланы тану арқылы, өзін тану арқылы беріледі. Тәрбие деген осы. Өз тәрбие деген сөздің өзінде Рәббі деген сөз бар. Құдай тану Рәббі деп. Сондықтан ол ана құдайсыз тәрбие беруге болады. Совет үкіметі көрдік қой, коммунистік кодекс болып тәрбие береді. Оның бәрі ол не заң шеңберінде адамның ақыл деңгейіндегі сана. Сен қорқасың, егер мынаны бұсын түрмеге отырасың білесің де, сонымен ғана жүресің. Немесе қоғам бәрі солай, сен де солай жасайсың. Ол шынайы адами тәрбие емес жаңағы. Абайдың өзгерткісі келген адам, ол жүрек арқылы өзгерткісі. Жүрегі қышынай пейіл, ол солай келу керек. Ол бұл қиялы дүние емес, бұл болған заманда, орта ғасырда болған дәрі үштер қозғалысы болды. Еуропада да болды рыцар деген. Сондай қоғамдар болған. Бірақ мынау материалдық даму бәрі басып жаншып, анау тән құмары дейді ғой. Тән құмары түске шығып кетеді, болды. Жан құмары қала береді, қала бер дейді. Оның бәрі бос сөз, мылжың, шақырмайды, мылжың болып көрінеді дейді одан кейін. Шындығында ол мылжың емес, ол Құдай бар деген, анау о дүние бар деген ол нағыз ақиқат сол. Құранда былай деп жазған. Дүние тіршілігі, аяттың нөмірін ұмыттым, дүние тіршілігі алдамшы, жақшаншы иллюзия дейді. Міне көрдіңіз бе? Ол мына дүние иллюзия деп тұрған жоқ. Дүние мына стөл бар, ауа бар, күн бар, бәрі Құдайдың жасаған ол бар нәрсе. Бірақ дүниенің бетіндегі тіршілік, тіршілік. Мен ана екі этаж, үш этаж үйді салып алсам, бір ең жақсы машина мінсем деген ол жаңағы тіршілік, ол алдамшы, иллюзия. Сіздің ол мақсатыңыз болмау керек. Ол мақсаттан жоғары тұруыңыз керек. Мен Құдайға адал құл болсам, қоғамға жақсы болсам, жақсы әке болсам деген мақсат одан да әрі қарай биікте беру. Мына Абай осыны түсіндіріп, жарым адам, адам толық адам деген сол сатылады. Біз қазір жарым адамдамыз, соны білу керек. Енді адамдыққа көтерілейік, таза жүрейік, жемқорлық болмасын. Осыны мұқым қауым санасына сіңірсін, бәріне де жақсы болады. Ол махаббат соғыстан кейін қалай, махаббат қандай күшті болды Отан соғысынан кейін. Ауылда ешқандай құлып жоқ, бәрін бірін алды бөліп жейді, көмектеседі. Бірінің үйіне бір салып береді, бірінің үйіне бір қонады. Сондай махаббат болса, ол жаңағы зұлымдықтың азайғаны. Қараңғылықты қараңғылық қумайды дейді. Қараңғылықты тек жарық қуады. Яғни зұлымдық бір жетіспей тұрған қоғамды жаңағыдай махаббат келсе, ол жарықтандырады да. Міне Абайдың ілімінің бәрі осы махаббатты әкеліп арналған. Сүйіспеншілікті. Сүйіспеншілік деген ол толып жатыр. Құдайдың махаббаты арқылы соны дәріптейді. Керемет аға.
өте жақсы айттыңыз және айттыңыз ғой, соғыстан кейінгі жылдар деп ауылда да сондай болды ғой, есігіне құлып салмайды, біріне бірі көмектеседі, қамқор, қандай сенім, той-тойласа үлкен кішісі бірге жүріп біреудің қуанышын қызықтайды. Ал қазір қалада... Құлатпады, дұрыс айтасыз. Қалада қазір суық адамдар біріне бірі. Қала мына адамның ауылдан келген тазалығын ұрлап жатқан сияқты көрінеді өз кейде маған. Енді жеке өз пікірім. Табиғаттан алыстаған сайын адам қатыгез бола бастайды. Табиғаттан үйренеді, қозыдан үйренесіз, биеден малды суғарасыз, содан үйренесіз табиғаттан. Табиғат бізге оқытушы ол. Ондай жоқ жерде бала қалада қамалып компьютердің алдында отырып қалай тәрбиеленеді? Тек мына Абайдың сөздері арқылы құя беру керек, құя беру керек. Өте дұрыс айтасыз. Сол арқылы келеді, рухани ілім керек. Мына дүниеуи білім өз алдына бір төбе, рухани ілім өз алдына бір төбе. Абай айтады, ыза шығар ілімнен дейді. Да, жоқ, қайғы шығар ілімнен дейді. Ілім деп осыны Құдай туралы әнді айтты. Ыза шығар білімнен, білім деп мына дүниеуи ілімнен. Екеуінен де қазақ қалып қойғаннан кейін дейді, ыза шығар тілімнен. Не мына ілім жоқ, не ана білім жоқ. Екеуін де тең ұстауға тырысу керек. Біз зайырлы мемлекет қазасын алға басамыз. Бірден осы Абайды Абайды мектепке жеткізсек, Абай арқылы тәрбиені күшейтсек, бұның бәрі шешетін мәселе. Аға және мектепке жеткізсек деп жатырсыз ғой. Балалардың санасына құйсақ, Абайды насихаттасақ, Абайды түсіндірсек деп. Мына ересек адамдардың ішінде, ересектердің өзінде Абайды оқыса түсінбейтіндер көп. Әрине. Неліктен деп ойлайсыз? Қазақ үш түрге бөлінеді. Абайды мүлде оқымайтындар. Оқымайтындар. Оқитындар шақта. Бұдан кейін оқыса да түсінбейтіндер, иә? Солай. Ол себебі біз қазір материалдық даму бізді басып кетіп тұр ғой. Көзіміз ашылмай қалып тұр ғой. Мына қайда қарасақ та бәрі тұтынушылық көп. Қайда қарасақ та бәсеке көп. Жаңағы Абайдың бес нәрсені қашық бол дегенде біз қашық болмадық қой. Сол мәселе өсек отырып мақтаншақ бәрі бізді басып тұр. Соны саналы түрде біліп, жүйелі түрде жұмыс істесе, бұл жеңетін нәрсе. Жаңа айттым ғой, бір жерден жарық шықса, ол қараңғылық қашады, қараңғылық қашады. Сол жарық сәурені жағу керек шамды. Ол мектепте де жағылу керек. Ол әрбір басшы өзінің мекемесінде жағу керек. Жүрек тазалығымнан да таза болыңыздар деп. Ол сотпен ғана қорқыту аз, ол сотпен қорқыту заң, ол Еуропаның тәрбиесі. Еуропада ол солай қалыптасқан. Біз емес, біз ішкі дүниемен едік. Мынау ұят масқара болады. Ата-ананың алдында, жолдасының алдында масқара боласың деген ішіміздегі ар ұят күшті болу керек. Енді сегіз аяқта бір шумақ есіме түсіп тұр, айта кеткім келіп тұр. Бүгін сегіз ай өзі көп өлең ғой, 31-ден шумақ. Соның ішінде бір шумақ бар. Сол сегіз аяқты түсінудің кілті сияқты, сандықты ашатын кілт сияқты бір шумақ бар. Сонда Абай, мен кейіннен ғана сол шумаққа мән беріп қарадым өзім. Малыңды жауға дейді, басыңды дауға. Қорқылма, қорға татулас. Қараңыз сөйде. Өсек өтірік, өкімет зорлық. Құрысын, көзің ашылмас, жаңа көкірек көзің ашылмас. Арың ұятың оянсын, бұл сөзімді ойлансын. Міне осы сегіз жолды былай талдасақ, барлық Абайдың жаңа тәуелсіздік идеясы да, Абайдың жаңағы қазақты жарым адам көтергісі келген осы арада тұр. Қараңыз, жаңағы неге малыңды жауға деп семейдегі чиновниктер дейді, орыстар пайдаланып жатыр. Жау деп орыстарды айтып отыр бұл. Ана қазақ арыз береді, оның арызын жау үшін екі бие апарып, екінші қазақ ананы жабады. Мұқым талан таражға мал кетіп жатыр. Ағайынды рулас, ауылдастар бірін-бірі дауға кіріп кетті. Соны Абай айтып отыр. Қорқылма дейді, қорқылма. Қайта біріңді бір қорға, татуласу керек, татулас деп отыр. Одан кейін өсек өтірік. Өкімет зорлықты қараңыз, үш нәрсе дейді. Осы біз өсек отырып жаңағы ол себеп өкімет зорлықта жатыр. Өкімет зорлықты патша өкіметін айтып отыр. Ол неге зорлық қылып отыр? Ол өзінің орыс заңын кіргізіп отыр. Ең жаманы қазақтың жерін бәрін алып отыр, зорлық қылып алып отыр. Сондықтан Абайдың міне бір шумағында қандай астар барын қараңыз. Біз Абай
патшаны сынамаған, тәуелсіздік жайын айтпаған деген ол түсінбегендігіміз. Бұдан да ашық айтуға, бұдан да бұлай болды деуге Абай қорықты. Неге? Ертең біреу жазып жібереді, міне үкіметке қарсы саяси көтеріліске шақырып жатыр деген мүмкін. А бұның орыс жолдастары, михайлистер бәрі қақсып айтып кеткен Абайға. Абай, саяси қате жіберме, ештеңе жазып жүрмей кетесің. Біз орыс, бізде де қағып жүрміз деп, қазақты одан сайын әрі қарай. Сондықтан ашық айтпаса да жаңағының бәрі айтып тұр. Үкімет зорлық дейді. Үкімет емес. А біз қазіргі барлық не дейді? Үкімет деп жазады. Үкіметтің правительство дейді емес. Иә. Абай үкімет деп жазады. Кінәлі үкімет, власть. Патша үкіметі кінәлі деп отыр. Неге біз өсекші өтірікші? Потому что үкімет зорлық деп отыр. Деп солай жеткізіп, арын ұятын оянсын дегені қандай үлкен сөз. Сонда ғана мына сөзді басын дейді. Мен не айтып отырмын баста. Сөйтіп Абайды ұғу, ұға алмай, тани алмай жүрген кінә кімнен? Өзімізден әрине. Әрбір мұғалім осыны жете түсінді, балаларға айтып, бала да ұға алады. Бес нәрсеге ғашық болды. Еңбек талап бұл дүниеге керек деп түсіндіру керек. Еңбектенсе сен бай боласың, бала шағаң бәрі талап пен еңбек. Бұдың ортаңғы терең ой деген құдай таны, жаңа айттың ба? Көкірек көз ашылды. Көкірегің көз ашылса, қанағат пен рақым пайда болады сізде. Сіз жақсы адам боласыз, беделді адам боласыз. Қанағат пен рақым ол дүниеде қазық болады. Сонда бес нәрсе деген адамның бұл дүниедегі өмірі мен ақыреттегі өмірін бәрін қамтамасыз етіп тұр. Құрғаны жаттатып бес нәрсе деп айтып өтсек, ол жеткіліксіз. Әрбір сөзін түсіндіріп, еңбекші бол, талапшыл бол, осы дүниеде жақсы бол, айналайын. Терең ойға кетіп Құдайды таны, өзіңді де танисың. Одан кейін қанағат рахым бол. Міне мұсылмандықтың да шарты осы, адамдықтың да шарты осы. Осылай болса қазақтан асқан ұлт бола ма? Әрине болмайды. Бізге орыс болсын, мынау украин болсын, неміс болсын, бәрі таңғалып біздің соңымыздан ереді онда. Бізге сол үшін бізге қазаққа Абай жақсы танып, Абай үйрену керек. Ешқашан кешірмеу сол үшін. Бет бұру керек. Президентіміз Тоқаев былтыр өте жақсы бастады. Соны әрі қарай жалғастырып әкетсе, шіркін ай. Міне Абайдың тұжырымдамасы мынандай, соны тәрбиеге негіз қылу керек деп айтты. Соны әрі қарай жалғастыру керек. Енді ол көпшіліктің, ол ұстаздардың, ол барлық ғалымдардың әдебиетшілер меншікте болады. Әдебиетші Абай ешқашан әдебиетшім деп санамаған өзін. Әдебиетші де сол Абайды қорғыламыз. Философ деуге де болмайды. Немесе әлгі бір кемен ғана бұл кісі рухани ұстаз. Пір дейді ғой, пір. Өмірді қалай өткізу керек, қандай режим өмір сүру керек, соны айтқан кісі бұл кісі. Біз бұл рухани ұстаз, рухани көрсет. Оның ақындығы, ағартушылығы бәрі осының ішіне кіреді. Тек қана әдебиетші деп, қазіргі әдебиетшілердің адамдары әдебиетші ретінде қалдырғысы келіп, Абайды қорлап отыр. Әдебиет деп сана болмайды. Әдебиет ол құралы, әдебиет арқылы жеткізді, болды. Мысалы үшін тарихшы бар, әдебиетші бар, соның біреуі қала ма Абай? Олай бола алмайды. Абай сананы көтерген, ол Құдайдың жіберген адамы, миссиясымен жіберген адам, ол қазақ санасын көтерді. Керемет және ыңсап, рақым деп жақсы айттыңыз. Яғни осы дүниелер сіз айтып өткен, ұят деген сияқты. Бүгінгі заманда ең бірінші орында тұрса, мүмкін мына заман жағымсыз әдеттерден ада болар ма деп ойлап отырмын. Сонан кейін және осы біздің президентіміз бастама көтерген осы Абай күні деп, басқа деп, Абайды үлкен биікке көтеріп, үлкен шаралармен бастады ғой Абай жыл деп. Енді сол мен ойлаймын, туған күнінде ғана емес, жыл 12 ай бойы Абайды насихаттасақ, жыл 12 ай бойы шаралар өткізсек, ұрпақтың санасына сіңдірсек, енді қандай да бір нәтиже болар ма еді деп ойлаймын. Әрине. Міне мен 4-5 айдан болды, мен алдыңызға ғана шығып отырмын. Оған дейін ешкім шақырған жоқ, сұраған жоқ. Кеше ғана бір қызығы, кеше таңертең маған 4-5 телефон келді. Аға, срочно Абайдың күніге қапты маған интервью беріңізші, ананы айта қойшы, Алматыдан да звондады, Астанадан звондады. Қарағым ау, дәл Абайдың туған күні сөйтіп істей ме екен? Алдында 10-15 күн бұрын дайындалып, сұрақты дайындап, халыққа жеткізді. Сондай жұмыс істемегеннен кейін ол қалай өзінен өзі сау ете түседі? Бізде жұмыс істелмей жатыр Абай танытуға қатысты. Мен Абай танушы ретінде қазір бос жүрмін, мені ешкім шақырмайды, ешкімге керегім жоқ. Мен кітаптарым жазылып тұр,
не он арқарай баспайды, не таратпайды. Ол өзінің өзі келмейді. Рухани дүние, ол көп күреспен келеді. Сана күресі. Ол жұмыс істеу керек. Соған бет бұруымыз керек. Жаңағы абайтанушылар көбейіп кетті деген бос сөз. Ол абайтанушылар ешқашан көп болмайды. Абайтанушы деген ол қойшы да абайтанушы болуы мүмкін. Ол жай қарапайым жұмысшы да, инженер де, экономист бәрі абайтанушы болды. Абайтанушы деген жүрегімен абайдың сөзін түсіну. Абайдың айтқан былай екен ғой деп, соған рақат алып, ләззат алып, абайды сөзін ойша қайталап жаттау жүру ішінде. Міне сол абайтанушы болады сондай адам. Ол ана мұғалім сияқты былай бере салған ғана абайтанушы емес, бір мақала жазған ғана абайтанушы емес. Ахмет Байтұрсынов айтқанда, қазақ баласы тегіс, тұттас абайды танып білу керек дегенде, Ахмет Байтұрсынов қалай айтқан. Түгел абайтанушы болыңдар деп отыр осы. Абайды таныңдар деп отыр. Біз ойбай алып абайтанушы болып кетті деп, 100-200 деп сансақ ұят болады. Ол абайтанушы деген, ол бір ғалымды айтып отыр, ғалым академиктер жарайды отыр. Жалпы халық. Солай болған революцияға дейін Сәйтім ханым жазады. Қай ауылға барсам да абайдың өлең солқылдатып айтады, жаңа түсіндіріп айтады. Қазақ ол кезде сауатты да жоқ. Бірақ абай танушы ол. Абайды біліп отыр ғой. Ана абайдың өлеңін жаттап болған. Қуанып айтады дейді, сол желдіртеді. Сонымен өмір сүреді ол абайдың өлеңімен. Міне қазақ солай жаңарды көтерілді. Мынадай әлгі дипломы жоқ, қағазсызды білмесе де. Мәселе жүректі, жүрегін тазарту. Абай жүректі тазартып жүр. Сонда сұрақ қалды. Сонда аға, яғни зерттеп, жазып, мақала жазып, кітап жазып жүрген ғана абайтанушы емес, абайдың сөзінен нәр алушы, абайдан үйренуші адамның бәрі абайтанушы болып саналады. Әрине, әрине. Оны Ахмет солай айтып отыр ғой. Әрбір қазақ абайтану тану керек, абайтанушы болу керек деп айтып кеткен. Оларды қалай айтасың? Мен абайтанушы емес, абайды білмейтін қазақ, ол қор қазақ деп солай жаман еді. Бұл жаман қазақ. Қазақ емес ол. Біз ана абай жолын оқып шығамыз да, ол да жақсы, сонымен ғана шектеліп қаламыз. Абайдың өзіне көңіл бөлуге, абайдың сөзіне көп нәрсе алуға болады. Біз қазір абайдың маңайын зерттеп кеттік, абайға құнанбай әкесі тағы басқаларын абайдың нақты өзіне сөзіне көңіл қою. Текстологиясы да енді әлде кейбір мәліметтер бар. Соның бәріне әлі күнге дейін әлі жетер жеріне жеткен жоқ. Қараңыз, 100 жыл өтсе де бұл өте ұятты нәрсе. Бұл ұлтымыздың сүйегіне таңба деуге болады. Мынандай заманда отырып, сол Абайдың айналдырған бір том кітабын біз дұрыстамаймыз. Оған текстология не түсініктеме жазбаймыз. Әрбір сөзінде астарын ашпаймыз. Бұл болмайды. Бұл ғалымдардың сәрі. Бұл ғалымдарымыз. Абай танушы жүректер Абайды оқып алады. Түсінікті. Тағы бір сұрағым. Абай сынаған кешегі қазақ пен бүгінгі қазақтың арасынан қандай өзгешелік байқайсыз? Біз бүгін Абайға қаншалықты жақындадық, немесе Абайдан қаншалықты алыстадық? Біз енді жақындадық дей алмаймыз. Жақындықпай тұрған мына Абай айтады ғой, адамзат бүгін адам, ертең топырақ дейді. Бүгінгі өмір жарқылдап алдар бірақ дейді. Сол біз жарқылдаған өмірге келіп тұрмыз қазір. Мына компьютеріміз бар, айфонымыз бар, бәрі жарқылдаған өмірдің көрінісі. Сондықтан біз Абайға жақындалып дей алмаймыз. Абайдан сәл де болса алыстап барамыз. Бұл бірінші мәселе. Себебі күш салған жоқпыз танытуға Абайды. Екінші мәселе, Абай айтты, заман өзгереді дейді, адамды өзгер. Мәселе адамды өзгерту керек. Біз осыған мән берген жоқпыз. Заман өзгеріп жатыр. Заман танымаймыз. Осыдан 15-20 жыл бұрын қазіргі заман өзгеріп кетті. Және өзгереді береді. Ал бірақ адамның ішкі дүниесі өзгермей жатыр бізде. Сондықтан 19 ғасырдың қазағы мен қазір қазақтан айырма жоқ. Сол қара сөзінде жазылған сол бос сөзге үйір, шындықтан қашатын Абай айтады ғой, терең ой, терең ғылым іздемейді. Өсекпен өтірікті жүндей сабап деген мәселе қазірде тұр. Себебі бұл тарапта жұмыс істелу керек. Десоветизация деген болады. Соның бәрі жүріп-жүріп, мына Абайды жаңартып, мынандай болу керек. Идеал адамдық мынандай деп шағып, былай көрсетіп, жіліктеп Абайды солай танытсақ,
бұл ордалатыныз қазіргі заманда тіпті оңай, бұны көп күту керек жоқ, оның бір күту керек жоқ. Адам санасын өзгерту қазір мүмкіндік көп. Мына жаңағыдай оқулық жаса, кітап жаса, мультфильмге дейін абайдың несін кіргізу керек. Үш танымы өзі. Алланы тану, өзін тану, дүние тану. Осыдан басқа таным жоқ, үш таным. Осы үш танымдың таразы басын тең ұстап, үш танымды берсе, одан кейін абайда төртінші жақсы мен жаманды айырмақылықты да бар. Осы үшеуін білген адам жақсы мен жаманды айыра алады. Егер де тек дүниені танымақпен жақсы жаманды айыра алмайсыз. Себебі ол дүниені туралы істің хабар жоқ па? Сондықтан мына айтайын дегенім, жақсы мен жаманды айыру 19-шы ғасырда қандай проблема болса, қазір мына 21-ші ғасырда сол жақсы мен жаманды айыру алдымыздан шығып тұр. Ол үшін рухани жаңғыру керек. Керемет. Енді сол рухани жаңғыру үшін білім керек, білімді біз Абайдан алуымыз керек. Міне, Абай мен Шәкірімде бар. Асанаға жалпы бүгінгі қазақ қоғамы дана Абай айтқан дерттерден толық арылып бітті ме? Қалай ойлайсыз? Жоқ, біткен жоқ. Ол бұлдан арылуды бастағанда жоқ мәселе. Ол бітеді, егер сол жұмыс жүрсе, арылуды бастаса. Бізде ешкімде пайда мақтан жаман одан қаш демейді. Абай айтады, пайда мақтан әуес қой, онан шошы дейді. Бізде қай, кімге айтады? Керісінше, ой, азаматсың, пайдасы үшін, пайдасы болды. Бұдың анау кеудесін кеп, бәрі мақтан, бері мақтан, донышы кім, мұна мақтан шығар екен деп ұрсымайды. Әуес қой деген көрінгі нәрсеге еліктеу. Еліктегішті әуес қой дейді Абай. Ана бір жылтыраған киімге, ана бір жерге туризмге бару бар. Әйтеуір еліктеп шауып жүру, шауып жүру. Көрсе ұзарлық. Өзіңнің ұмытып, өзіңнің кәсібіңді, өзіңнің ұлттық дүниеңді, өзіңнің ғылымыңды, ұлттық ғылымды ұмытып, біз шапқылап Япониядан алғымыз керек, немістен алғымыз керек. Олардың бәрі ол ұлттық дүниесі, біз соны алып көшіруге салғымыз керек, олай болмайды. Пайда мақтан әуесқой, онан шошы деп Абай айтса да біз шошыған жоқпыз. Енді біз қалай жүріп кетеміз одан кейін? Егер жұмыс жүрмесе, ол бағытта мақсат қойылмаса. Сондықтан бұл деген алдағы жұмыстар, қазақ халқы енді өсіп өніп келе жатыр, жеріміз кем. Сондықтан біз Абайдай данышып бара халық адаспау керек. Сол дұрыс жолға түссек, сәулелі шуақты межеге жетеміз. Адамның ақылы, ойы керемет. Адамның қабілеті шексіз. Болашақта бұл техника дами береді, бірақ іштегі адамдық дәрежемізді өсіру керек Абай арқылы. Суды құймасаң гүл де сөніп қалады, солып қалады. Сол сияқты Абай арқылы жаңа махаббат пен ғадеттің, адамдықтың дәнін себе беру керек. Бұл телевизор болу, бұл газет журнал, бұл айфон, компьютер арқылы, бәрі арқылы тұтас жүйе қылып ұстап тұру керек. Бұған ақшаны айыруға болмайды. Сонда экономика өзіне өзі дамиды. Сонда сот, полиция аз керек болады. Ақша үнемделеді. Адамдар тазарса, Алла тағала өзі жол ашады. Пендеге иман өзі ашады жол дейді Абай айтады. Пендеге иман өзі ашады жол, басқа емес. Әр адам өзі бақыт сезінеді. Адам бақыт сезінсе, семья да бақытты, немере де бақытты болады. Бәрі жақсы болады. Абай сол жол көрсеткен, жол салған ұстазымыз. Керемет. Сонда жәнегі рухани жаңғыруымыз керекпіз, сананы дамытуымыз керекпіз. Сол жолда сіз айтып кеткендей, мына заманауи технологияның мүмкіндіктерін пайдалану керекпіз. Иә, мына интернеттің қазір енді барлығы сол интернетте отырғаны емес, жатыр ғой. Яғни балаға не қол жетімді, соның барлығын сол пайдалану керекпіз. Пайдалану керек. Мына мультфильмді қазақшалау, мультфильмді мұқымыттық салдастырма, Абай ғана емес, жалпы қазақтың бәріне де қолдағы нәрсе ғой дүние. Ешқандай орысша қалдырмаса, ол нені көреді одан кейін? Басат-басат ылғи қазақша шығады. Одан қазақша үйренеді ол. Соның қанша керек? 1 миллиард па ақ керек, оған не жалпы бер. 2 миллиард па? 2 миллиард төгу керек. Анау 100 миллиард мысалы үшін бір футболға кетіп жатыр екен. 20 миллиард па? Футбол. Футболдың енді футбол болмай қалса да шеңітпейміз, кетпейді ғой. Еуропалық дәрежедегі футбол бізге керек па? Бізге керек тәрбие. Жаңа мультфильмдер түгел қазақша болуы. Сонда біз қазақ сөзінің қолданылу, көшеде, мектепте, бәрі жерде, ғылымда. Міне бұл қолдағы нәрсе, біздің қолымыздағы нәрсе. Сонда қазақ тілі десе Абай да келеді. Қазақ тілі десе өзіміздің ой өрісімізді, дүниемізді, кәсібімізді бәрі оралады.
қазақилығымызды оралады. Қазақилығы оралады. Қазақ тілін оралту үшін айтып отыр ғой. Мультфильмнен бастап бала не көреді? Түгел қазақшылай бер, қазақшылай бер. Оған ақша аяғы болмайды. Мына орыс не орыс әлем құрып отыр. Олар миллиардтап тұрып киносына да, әдебиетті аударуға да салат-салат. Сен қай нәрсені болса да орыс тілінен тауып аласың. Бітті. Қандай әлемдегі қызық бар, орысша шыға келеді. Олар бұл патшалық Ресейден келе жатқандар саясат. Бәрі халықты табындыру үшін колониядан. Тек орыс тілінде болсын деген патшалардың несі болды. Ол үшін ақшаны аямады. Біз әлі не аудармасы қойылмады, не мультфильмдеріміз жарым-жартысы орысша, жарым-жартысы қазақша. Әрине анша қауіп кетеді. Түгел жарым-жартысы деген, жарым-жартысы деген. Жарым-жан аудармалар. Жарым-жан аудармалар ғой. Жарым-жан, жарым-жан. Жартысы бар, жартысы жоқ. Бұл тұтас, тұтас жүйелі түрде екі қолымен ұстаса сіресті. Ешқайда кетпейді. Қазақ ешкімнен кем емес. Қазақта жапон сияқты екі көзі екі қолы бар азиатпыз олар бізді. Ешкімнен ешкім артық туған жоқ. Алла тағала тең жасаған адамдар. Бірақ абай айтады, ынсап, ар, ұят, сабыр, талап. Міне бес нәрсені айтты. Бұларды керек қылмас ешкім талап. Өзі керек қылмайды адам. Үстіне жүйе солай қоған соған итеріп тұру керек. Былай сірестіріп ешқайда бара алмайсың. Түзету жолын бастым. Дінде солай, дінде солай құршақ қойдым, мына кетпесін. Дінге сен еріксіз кетесің. Сондай абай соған керек абайға. Өте жақсы ұсыныстар айттыңыз Асан аға. Екі қолымды көтеріп қосылар едім сіздің айтқандарыңызға. Келесі сұрағыма көшейін. Абай мен Алашорданың арасындағы байланыс туралы айтып берсеңіз. Әрине, ол Алашордашылар біз сияқты оның баласы болды, Абайдың баласы. Ол Абай рухани ұстаз болды. Абайға дейінгі молда қожалардың айтқаны ол жеткіліксіз болды. Алашарыстарының ол көкірегі ашық адамдар. Бұдарға дәл мына Абайдың айтқандары қазақты жарым адамнан адам көтеруге деген олар түсінді, бізден көрі жақсы түсінді. Сол жолға түсті. Бұл кәрімет, ана Әли ханның естеліктерінде де айтады. Ахмет Байтұрсынов естеліктер айтты. Абайдың өлеңін оқығаннан кейін біз басқа адам болдық дейді. Содан кейін Алаш партиясын құруды ойға алған. Қазақты көтеруді ойлаған. Басты байлаған. Малын түгін бас байлаған бұл жолға деген абай сөз бар. Соны аударып қып шақырты болды. Сондықтан енді ол жалпы Алашарыстар айтпай-ақ өзінің маңайындағын алайық. Ең жақын шәкәрім жүрді, Тұрағұл жүрді, Кәкітай. Өзі үшеуді бала сияқты қасында жүрген. Одан бірден Әлиханның қасына еріп, соған адал партиялас болды. Соған көмектесті. Алаштың ұясы Семейде осы 3-4 адамнан басталды. Сонда ағадар Абайдың қасына шығып тұрған шәкірттер, Әлихананы Абайдың сөзін оқыған шәкірті, бәрі содан басталып кетті. Қазақтың мына тәуелсіздік жолына түсуі, ұлтшыл болуы халықта. Тіпті бір шумақ өлеңі бар, абай айтады. Еріксіз түскен ылдидан еркіңмен шыққан өр артық, қорлықпен өткен өмірден, қорлықпен өткен өмірден, көсіп жатқан көр артық дейді, көсіп жатқан көр артық. Міне солай тәрбиелеген. Еркіндікке ұмтылыңдар, бауырлар. Онсыз болмайды. Әлбетте айтады ғой. Енді түзелер дей алмаймын, сендер түзелер дей алмаймын, өз түзелер дей алмаймын дейді. Өз қолынан кеттінсің, енді өз еркің. Сондықтан саяси еркіндікті, мына ой еркіндігін абай аңсап өткен, мына ең соңғы шығарған шумағында сөйтіп айтқан. Содан кейін жаңағы Шәкәрім, Тұрағұл, Кәкітайлар Әлиханға барып қосылып, сол Алашарыстар қозғалысы басталып кетті. Сондықтан Абайдың сол кездегі таралуы абай өте рухани серпілсе келді. Неге башқұртта татар сияқты өзі халықтарда ондай қозғалыс болған жоқ, қуатты қозғалыс болған жоқ. Себебі оларда абай сияқты көсем болған жоқ. Қазаққа сол абай жол ашып берді. Міне соны енді жалғастыру керек деп ойлаймын. Жақсы. Асан аға, менде бір соңғы сұрағым бар. Абайдың жинағы туралы не айтар едіңіз? Абайдың жинағы туралы бағана бір айтып кеттім. Бұны жаңадан бай болмайды. Абайдың жинағы. Абайдың жинағын онсыз біз алға баса алмаймыз. Себебі Абайдың жинағын оқыған мұғалім, ұстаздар, ол мектепке барады. Абайдың жинағын дұрыстап шығару керек. Абайдың жинағы қазір совет дәуірінде, цензура дәуіріндегі жинақ қайтадан бізге ұсынылып отыр, ол жарамайды. Абайдың жинағын мен өзім оның үлгісін жасап шығардым 2 жыл бұрын. Жаңа үлгідегі басылым деп. Хронологиялық тәртіппен жаздыңыз ғой деймін. Хронологиялық тәртібін біріншіден түсіну керек, екіншіден әрбір өлеңіне түсініктеме беру керек. Объяснение. Комментарий дейді ғой. Ал совет үкіметінің түсініктеме берілген жоқ.
Тиган информация берді, мұны өлің мұнандай жағдайда шығарған, мұнандай тұрады, болды. Ал оның астары не? Құдай тану не үшін керек? Жаңағыдай. Алланың өздері сөздер сөйлеуінде үш сүйу не де, не оның, не нәрсе үш сүйу деген? Деген түсініктеме жоқ. Нақты қысқаша балаға да, ұстазға да түсінікті болатындай түсініктеме болу керек. Сонда түсініктемені оқып ап, ұстаз балаларға айтады. Балалар адам өзі де оқып түсінеді. Міне жинақтың ол әліпби сияқты. Абайдың жинағы өте мықты болу керек. Қазіргі заманға сай болу керек. Совет дәуірінде мүлде жарты абай болды, жарымы айтылмады ғой. Оның о дүние туралы, жаңа Алла туралы бір сөзін жіберген түсініктеме болған жоқ. Хакімдігі туралы бір ауыз сөз айтылған. Сондықтан міне абайдың бүкіл шығысы жабық қалды да, біз абайды тек батысшыл ағартушы ретінде ғана таныдық. Болды, классик абай болды. Одан басқа әр жағы көрінді. Қазіргі заманда соны ашып, сол жинақты сондай ғып шығарса, көп тұрады, көп тұрады. Онда тіпті арнайы оқулық жасып та, сол ана оқулық ретінде жүреді. Себебі ол студентке де жарайды, мектепке де жарайды, ана жақсы сұрақтармен шыққан жинақ, ол күн рөл ойнап кетеді. Мына өлеңін оқып та, мына немене айтып отыр екен, барына түсініктемені қарайды, түсініктеме де берілген. Мына жолда мынадай мағына бар, мына идеяны айтып отыр абайды. Бұл көп жеңілдік болады адамдарға. Міне сонда жинақ мәселесі ол әлі шешілмеген алда тұр. Анау өткен жылғы жинақ мен мақала да жаздым, одан ешбіреу жауап жазған жоқ. Мен ана сойып салдым ол мақаланы, шығарушыларды. Өте масқара нашар жинақты. Ешқандай жауап болған жоқ. Себебі олар өзінің кінәсін мойындап отыр деген сөз. Жинақ дұрысталмай, абай тануда дұрысталмайды. Жинақ массовый болу керек. Анау 1960 жылы бір томдық жинағы 60 мың данамен шықты. Жиренші деген адам шығады. Міне сондай көп данамен шыққан таралып кетті Қазақстан, талап алды. Абайды сонда ғана жеткізе аламыз. Көп тираж бен сапалы жинақ керек. Қазіргідей 2-3 мың жинақ, 2-3 мың дана шыққан, ол абайды ұмыту деген сөз айналайын. Болмайды. Өте жақсы. Жалпы Абайдың институттары ашылса, Абайтану дәрістерін көбейтсе, осындай жинақтарды көбейтсе, қандай нұр үстіне нұр болар еді аға. Өте жақсы дүниелер айттыңыз. Және өз әдебиетшілерге ғана теңіп қояды ғой Абайды оқытуын. Әдебиетші мұғалімдер ғана солар міндетті сияқты. Сонда Абайдың жаратылыстан ұлғайда, Абайдың заңгерлігі, музыкасы, сазгерлігі көп қой енді. Сол үшін де Абайды оқыту, Абайды тану енді әрқайсымызға. Абайды ең алдымен бағана айттым ғой, рухани ұстаз тәрбиеші деп қарау керек те. Әрбір мұғалім тәрбиеші болу керек. Ана Фараби айтты ғой, тәрбиесі бірін ештеңеге татымайды деп. Тәрбие арқылы Абай болғандықтан кейін ол географияның мұғалімі болсын. Ол сабақ береді ғой. Бір жағынан тәрбие беру керек. География міне жер қайдан келді, Құдайдың жаратқаны деп Абай арқылы айтса, ол да абайтанушы ретінде өзінің несі болды. Композитор айтса ол енді жарайды, ән арқылы ол оңай. Сондықтан абайтану деген кең мағынада қарауымыз керек. Мына әсіресе әдебиетшілердің қол астында қалса ол баяғы шеңбермен қалады, совет үкіметінің шеңбері. Ол түк те шықпайды. Одан сол абай, сол әдебиетші абай болып қалады, халыққа пайдасы жоқ ешқандай. Ондай абай керек емес бізге. Бізге керек рухани ұстаз абай керек. Мына күнделікті өмірде түсінетін, күнделікті өмірде басшы абай керек бізге. Ана әдебиет шабай деген ол өте қатты ғой. Ол совет үкіметі әдіс ол біздің сарамызға сіңірді. Әдебиет мен әдебиет. Әдебиет деген ол әдеп деген сөз. Мінез құлықты түзеу үшін арналған нәрсе. Әдебиет. Бізге Рәббі керек, тәрбие керек. Мінез құлықпен ана әдебиетті тану ол анау бастапқы да бірінші, мынау екінші ступен. Төмен, анау жоғарғы. Сондықтан бұл рухани мәселе, абай сана, рух, адам деген үш нәрседен жан мен рух дейді. Тән деген міне тәніміз. Біз тәнді ғана көреміз, жан мен рухты көре алмаймыз, білмейміз. Ал оны білмесең сен өсе алмайсың. Жан мен рухты білу керек. Жан мен рух деп абай тегін айтып отырған, жан ол әдемінен бар. Жан. Сол жанның қуаты рух. Жанның күші қуаты рух. Жанның кеті киімі, аты жөні паспорты бәрі осы рух арқылы білінеді. Рух деген осы, рух тек өсіру үшін. Жаңа оны сана, ес ақыл, ғылым дейміз, содар арқылы рух осы да. Сондықтан осы, сондай бір тізбекпен, солай қарап, осыны түсініп,
санын толыстырып отыру тотым. Әсіресе мектеп, әсіресе балабақшадан біз. Сонда бұл жаппай халықтық не алу. Енді елдер бар ғой, Жапония сияқты елдер бәрі соны осындай тәсілді қолданады ғой, тәрбиені алға қояды ғой. Аға, және балабақшадан бастап оқыту керек деп жатырсыз, мен сіздің бір сөзіңізден ұстайын. Алдағы оқу жылы келе жатыр. Мектеп оқушыларына абайтану дәрістерін өткізсек, соған толық адам деген, қандай адам деген циклді дәріске сізді лектор ретінде шақырғым келеді, оған қалай қарайсыз, алдағы уақытта балаларға айтып берсеңіз осы әңгімені. Ол мен өз көмімде тұрсам мүмкін болар еді. Мен қазір семейде тұрып жатырмын, бірақ күзге қарай мен Астанада тұрамын, қыста Астанада. Астанада тұрамын, онда осылай онлайн өтеді. Мүмкіндік бола бермейтін шығар. Ол Астанада мен шақырады, радио бар, телевизор бар, өздері шақырады, мен біледі. Содыр айтады, ана жаңа абайтанушы көп дегеніңізге айтайын. Абайтанушы жоқ дейді Астанада. Аға, сенсеңіз дейді. Абай туралы айтып беретін кісі қалған жоқ. Миллионы бар халықтың ішінде қайдағы абайтанушы көбейіп кетті? Ешқандай да көбейген жоқ. Әдебиетшілерді шақырсаң қорқады дейді, айта алмайды. Мүдіріп қаламыз, тереңін білмейді одыр әдебиетші. Үстін ғана біледі, ұйқасын біледі, ана ұйқастың несін біледі. Ал түбін, тереңін, тамырды білмейді. Имандылықтың не екенін, абайдың Тәңірдің Құдайды қалай тану, не үшін тану керек екенін олар айта алмайды. Оны қорғанат келмейді. Сонда әдебиетшілер абайтанушымен қату ғой. Әдебиетші мен абайтанушы бір тең нәрсе емес. Болмағанша бес жерден әдебиетші болсын, ол абайтанушы бола алмайды. Болмауы мүмкін. Бірақ болады, жақсы абайтанушы болса, жақсы әдебиетші де болады. Деген сияқты. Сондықтан үлкен мәселе бұл енді. Бұл бар. Жақсы аға, енді бұның бәрі болашақ еншісінде деп ойлаймыз. Абай дегеніміз қайталанбайтын тұлға, және өзіңіз өте жақсы айтып бердіңіз, қазақтың маңдайына біткен бағы дейміз, абай деген біздің бойтұмарымыз дейміз. Сондықтан да абайды оқиық дегенге ғана келеді. Енді абайды насихаттаушы біз, осындай үлкен мәдени шаңырақта жүргендіктен сіздердің сөздеріңізді халыққа жеткізуші де біз. Сіздер аман болыңыздар, алтын толқын ағалар. Айтарыңыз таусылмасын. Сізге амандық, денсаулық тілеймін. Көп рахмет осындай кездесуге келіп бізге тағылымды. Оқиық және тоқиық десе тіпті жақсы. Оқиық және тоқиық, дұрыс айтасыз. Артымыздан дүзеп үстеп сөзімізге толықтыру енгізіп отыратын сіздерде ағаларымыз аман болсын. Үлкен рахмет айтамын. Рахмет, өзіңе де абайсыз жүрегіңнен айналайын, шақырып жатасың, ұйымдастырып жатасың, бұл үлкен шаруа. Ісіңіз алға басын. Аман болыңыз. Айтқаныңыз келсін. Айтқаныңыз келсін. Көп рахмет аға. Аман болыңыздар. Аман болыңыздар.